Өткен жылы өңірде 5 жасқа дейінгі 87 бала көз жұмған. Үлкен адамдардың инсульттан қайтыс болу жағдайлары 11%-ға артқан. Облыста дәрігерлер жетіспейді. Осы және өзге де мәселелер денсаулық сақтау саласының алқа отырысында талқыланды. Толығырақ тілшіміз тарқатсын. Бүгіндері өңірдің емдеу мекемелерінде 1300-ден астам дәрігер мен 5000-ға жуық медицина қызметкері еңбек етуде. Оның өзінде 13%-ы зейнет жасындағы жандар. Ешкімге жасырын емес, саладағы басты проблемалардың бірі де осы – кадр жетіспеушілігі. Комплектуемость врачами в сравнении с 2020 годом снизился на 2%. 2021 жылмен салыстырғанда емдеу мекемелерін дәрігерлермен қамтамасыз ету деңгейі 2%-ға төмендеген, кейбірінде қамту көрсеткіші 80%-ға да жетпейді. Айталық психологиялық денсаулық орталығында ақхалаттылармен қамту 62.8, облыстық фтизиопульмонологиялық орталықта 65.6, облыстық көпсалалы ауруханада 73.3, жейтістің алдын алу және оған қарсы күрес орталығында 79.2, облыстық жедел жәрдем орталығында 71.5%-ды ғана құрайды. Сол себепті тұрғындар дәрігерлерге жазыла алмайды, немесе айлап кезек күтуге мәжбүр. Мұндай жағдайларды болдырмау үшін өңірде кадр тарту қажет делінді жиында. Солтүстік Қазақстан облысына бет бұратын жас мамандарға 2,5 миллион теңге көлемінде көтерме ақы төленбек. Жер үйде тұратындары болса, оларды тіпті отынмен қамту көзделуде. Сондай-ақ отырыста вакцина науқанының да сылбыр жүргізіліп жатқандығы айтылды. Әсіресе балалар мен жүкті әйелдер екпе жасатуға асықпайды. Бір апта ішінде вирусқа қарсы вакцинаны 3000 солтүстік қазақстандық қабылдаған. Бұл республика бойынша ең төмен көрсеткіш. На сегодняшний день по области для вакцинации населения против коронавируса. Бүгінде облыс тұрғындары Спутник V, Казвак, Синофарм вакциналарын қойдыра алады. Тағы балалар мен жүкті және бала емізіп жүрген әйелдер үшін Pfizer бар. Жалпы өңірде коронавирустық инфекцияға қарсы екпенің 86906 дозасы сақталып отыр. Жиында мамандар қоғамда шу тудырған ана өліміне қатысты оқиғанда айналып өтпеді. Ведомстводағылар бұл оқиғаға қатысты мән-жайдың анықталу барысы облыс әкімінің назарында екендігін айтып, кінәлі тұлғалар жауапкершілікке тартылатындығын жеткізді. Коронавирустан бөлек өткен жылы өңірде инсульттан қайтыс болу жағдайлары 11%-ға жиілеген. Осы ретте халаттылар сақтансаң сақтаймын деген қағиданы ұстанып, дәрігерлерге уақытылы қаралу қажет дейді. Мы имеем 12 инсультных центров первого уровня во всех центральных районных больницах. Бізде 12 инсульттық орталық бар, яғни өңірдегі барлық аудан орталықтарындағы ауруханалар бірінші деңгейдегі құрылғылармен жабдықталған. Тайынша ауданындағы ауданаралық емдеу мекемесінде екінші деңгейдегі екі аппарат жұмыс істеп тұр. Облыстық көпсалалы ауруханада реваскулярлы ота жасайтын орталық бар. Онда 5 дәрігер еңбек етеді, бірақ 2 МРТ аппаратының бірі істен шыққан. Облысымызда балалардың өлім жітімі де азаймай тұр. Өткен жылы өңірде 5 жасқа дейінгі 87 сәби шетінеп кеткен. Ахуал қатаң бақылауға алынды. Дана Сәлімқызы, Мағжан Ахмадина, Александр Янсен, муниципалдық телеарна.